Короче, бұл видеоны көрсеңіздер, онда сіздер мен жасаған қателікті жасамаңыздар. Всем ассалаумағалейкум, достар, қалайсыздар? Бүгін бізде осындай бір жаңа формат, яғни басымнан үлкен түс көрініп тұр. Короче, достар, бүгінгі біздің видеода менде дәл қазір 2000 алмаз бар. Сол 2000 алмазға жаңадан шыққан событияны түсіретін боламыз. Яғни не десеңіздер, әрине, ол бізде дракон. Ал, короче, достар, бүгінгі біздің видеода, яғни тактикаларымызда колесо фортуныда жұмыс жасай ма, жасамай ма, соны қарайтын боламыз. Так что кеттік, қараңыздар, менде қазір дәл қазір 2000 алмаз бар. Ең алдымен біздің жасайтын ол тактикамыз, әрине, ол рейтингке қойып, старт басып, отмена басып, бірден бүкіл эмоция жасау еді. Қазір соны біз тексеретін боламыз. Ол колесо фортунаға өте ма, әлде өтпей ма? Кеттік онда, көрейік. Так, больше не показывать дейік. Ал сіздер дәл қазір каналға тіркеліп, лайк басып қойыңыздар. Бізге дракон керек. Жарайды, қайтадан көрейік. Chegou a hora. Solta o som. Істемейтін сияқты, иә, әлде істейтін сияқты ма? По любому соңғы попыткадан түседі дегендер бар ма? Лайк басып кетейік и комментарий жазып кетейік. По любому соңғы попытка сияқты, тактика өтпейді, көрініп тұр, көрініп тұр. 500 алмазға қазір анау түседі, ары қарай 800 алмаз ба, тағы сондай болайын деп тұр ғой примерно. Да ну на. Е, фаер, прикинь, достар, соңғы болып түспеді, предпоследний болды. Нифига алмайсың ғой ананы, нифига. Короче, достар, ал құтты болсын. Ей, тота, ойбай, расходникқа кіріп кеттім. Оружие кірейік. Урон и бір скорострельность. Блин, бізге мынандай медальдар керек. Ал, достар, короче, қалған алмаздарға онда ендеше біз былай жасайық: джекпотқа кірейік. Мынаны алмаймын. Сундук с жетонами. А, сундук, мынаның ішінде жетондар бар екен ғой. Сіздер үшін кеттік. Мә. Жетондар магазинде сатылады, Арман. Бір Магазинге кірсем болады. бір 50 штук түсе ма десем, қаяқтан мынау енді? Қалай алады мына бәлені? Жетондарды қаяқтан алады? Коллекция. Ай, жоқ. Өмір қиын, өмір қатал. Запас дегенге кір, запас. 10 алмаз екен ғой. Айттым ғой. Аламыз енді бәрін сіздер үшін. Ана жерде, е мое, 800 алмазға нешеуін алатын едік қой, елки. 800 алмазға нешеуін алатын едік қой біз, ема. Что ладно, вас. Е, ауырғанда білмей қалдым мен. Короче, бұл видеоны көрсеңіздер, онда сіздер мен жасаған қателікті жасамаңыздар. Эх, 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 эх. Көзім. Ем, Базар жоқ. Күшті. 60 керек дейді. Блин, нем бар еді, нем бар еді ашып. Е, ойлағанмын ғой, ішінен дофига түсетін шығар деп. Жоқ, нифига дым түспейді ғой. Жоқ, қарашы, мына екеуінің не айырмашылығы бар? Новый вид просто, и все. Қанат ұшып тұр болды. А, ол уже мынада уже скорострельность қосылады, мынада дым қосылмайды, мынада тоже. И осылай кетеді. Ну, по идее, иә, эмоция үшін алуға болады. Ой, еще мынаны ауыстыруға болады кейін. И базар жоқ. Короче, достар, мен жасаған қателікті сіздер жасамаңыздар. Ал сіздермен бірге болған Ареке. Келесі видеоларда кездесе берейік. И және де бір сөзбен айтқанда, мен жасаған қателікті вообще жасамаңыздар, ашпаңыздар ананы. И каналға тіркеліп, лайк басып қойыңыздар. Қараңдар, әлі кішкентай. Solta o som. Все, всем пока, чау.